Ассаламу алейкум, достар. Бүгін біз сіздермен профит роли жасаймыз. Бізге керек заттар: жұмыртқа, ұн, сары май, су, сүт, тұз және құмшекер. Арнамыздан алыстамай, маралмен бірге болыңыздар. Ең алдымен қайнатпалы қамырымызды дайындаймыз. Ол үшін кастрюлькаға суымызды, сүтімізді және сары майымызды салып, отқа қоямыз. Сары майымыз толық еріп кеткен күтеміз. Міне, сары майымыз еріді. Ендеше тұзымыз бен құмшекерімізді салып, үстінен ұнымызды саламыз. Және жылдам араластырамыз. Ішінде түйіршіктер қалмау керек. Ұнымыздың бәрін салып болғаннан кейін 1-2 минут тағы да араластырамыз, пештің астын өшірмей. Міне, біздің қайнатпалы қамырымыз дайын болды. Оны жаймен 50-60 градусқа дейін суытамыз. Және арасындағы түйіршіктер қалып кеткен болса, соларды осындай лопатканың көмегімен араластырып кетіреміз. Жұмыртқаны біртіндеп салып отырып араластырамыз. Біздің массамыз вентиктен үшбұрыш болып түскенше жұмыртқа саламыз. Төртінші жұмыртқаны салып болған соң, қамырымызды тексеріп көреміз. Бізде әлі де түспеді. Сол себептен бесінші жұмыртқамыздың саламыз. Бірінші жарты бөлігін салып тексеріп көреміз. Әлі де түспесе, қалған жартысын да салып, жақсылап миксерлеп тексереміз. Мінекей, бізде бір рет және екі мәрте үшбұрыш болып түсті, яғни біздің қамырымыз дайын. Қамырымызды кондитерский мешокқа салып, насадка кигізіп, салып аламыз. Мен осындай насадка пайдаландым. Осы насадканың көмегімен қамырымызды пергамент қағазының бетіне салып шығамыз. Егер сіздерде насадка болмаса, жай ғана қасықпен салсаңыздар да болады. Қызып тұрған пешке 180 градуста 20-30 минут пісіріп аламыз. Міне, біздің профитролилеріміз дайын болды. Ол өте жеңіл және пергамент қағазынан оңай және тез алынады. Енді біз шарлот кремін дайындауға кірісеміз. Ол үшін бізге керек заттар: сүт, сары май, жұмыртқаның сарысы, крахмал, құмшекер, шоколад немесе варёная сгущёнка. Мен варёная сгущёнка алдым. Сіздер қалағандарыңызды алсаңыздар болады. Ыдысқа жұмыртқаның сарысын, құмшекерді және жүгері крахмалын салып, араластыруға оңай болу үшін үстінен 2-3 қасық сүтті құйып араластырамыз. Бұл сәтте қалған сүтімізді отқа қыздырамыз. Қайнатып жібермеуіміз қажет. Сүтіміз дайын болды. Енді оны жұмыртқалы массамызға құйып, жақсылап араластырамыз.
Сонан соң қайтадан кастрюльгаға құямыз. Және жай отқа қоямыз. Отқа қойған кезде түптерін осылап атқан көмегімен қозғап тұруымыз қажет. Осы массамыздың қоюланғанын күтеміз. Міне біздің массамыз қоюлана бастады. Және дайын болды. Енді оның ыңғайлы болу үшін бір ыдысқа құйып аламыз. Үстінен варёная сгущёнкамызды немесе шоколадымызды салып, араластырамыз. Сары майымызды салып, тағы бір рет араластырамыз. Міне біздің креміміз дайын болды. Енді кремімізді кондитерский мешокқа құйып аламыз. Профитролиіміздің түп жағын шпажканың көмегімен тесеміз. Және ішін креммен толтырамыз. Міне біздің профитролилеріміз дайын болды. Мен оның бетіне шоколад құямын. Сіздер сахарная пудра сепсеңіздер болады, немесе осылайна десеңіздер де ол өте дәмді. Видеоның соңына шейін көргендеріңізге рахмет. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдырсаңыздар болады. Сау-саламат болыңыздар.